Стамбул көшелерінен енді ботабус деген автобустарды кездестіруге болады. Оның ерекшелігі сол, жолаушылар көлігінің жақтаулары гүл суреттерімен безендіріліп, төбесіне кәдімгі бақша орнатылған. Жасыл желектер өзге де автомобильдерден бөлінген улы газдардың азаюына өз септігін тигізеді. Осы елдегі меншікті тілшіміз Бақытжан Омар жалғастырады. Стамбул әлемдегі ауаз аластанған қалалардың қатарына кіреді. 17 миллионнан астам тұрғыны бар бұл шаһарда көлік саны тым көп. Сондықтан қала көшелері күнде кептелістен көз ашпайды. Жергілікті әкімшілік қоршаған ортаны қорғаудың амалын ойлап тапты. Стамбул көшелерінен енді ботобус деген ерекше автобустарды кездестіруге болады. Жобаның мақсаты халықтың назарын қоршаған ортаны қорғау мәселесіне аударту. Автобустың жоғары жағындағы өсімдіктер жазда күн сәулесін өз бойына сіңіреді. Мұның есебінен көлік қызып кетпей, керісінше автобусты салқындатуға жұмсалатын энергия үнемделеді. Әрине кәдімгі бақша болғандықтан шөптер фотосинтезде шығарып тұрады. Бақшаның күтімі күніне бір рет жасалып тұрады. Кондиционерден бөлінген сулар босқа сыртқа ағып кетпей автобустың артында орналасқан міне мына құтыға жиылады. Егер су қажетті мөлшерден кем болса, онда көлік жүргізушісі оны толтырып тұрады. Астында жиналған су түтіктер арқылы жоғарыға жеткізіліп, кейін осы жерде тамшылау әдісімен суарылады. Бұл жерде топырақтың орны ағаш карбонаты қолданылған. Өсімдіктердің күтімі де оңай, әрі шығыны да аз. Ал қыстыгүні бұлардың орнына суыққа төзімді арнайы жасыл желектер егіледі. Ботобустар бірден халықтың көңілінен шықты. Өзге автобустардан ерекшеленіп тұратын бұл жасыл желекті көлікке мінгісі келетіндер көп ақ. Мен бұл көлік туралы құрбымнан естідім. Кейін мінуге асықтым. Әкімшіліктің бұл жобасы көңілімнен шықты. Ерекше бір жоба екен. Автобустың шатырында бақша болса, салондағы теледидардан қоршаған ортаны қорғауға қатысты бейнероликтер жүреді екен. Адамға ой салады әрине. Жасыл желекті автобустар әзірге 2-3 бағытта ғана жолаушылар тасымалдап жүр. Болашақта олардың саны артады дейді жоба жетекшілері. Бақытжан Омар, Нұралыген, Стамбулдан.